Эфирде Республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн яқшы болсын, бәлі yoldaşlar. Zaman сөлі 12 saat 10 daqiqa. Басылаймыз Едіге Мырза тарих бетлерінде деп аталған біздің радио беруімізде. Біздің белгілі әліміміз Аминат Курмансейітованың 1995 жылда шыққан Едіге Мырза тарих бетлерінде деген мақаласында мынадай yazғаны бар. Мырзалар ноғайдың бақтысын нәсіпле еткен заманларда болған халықты шашып елді бұзған уақытларда аз болмаған. Олардың яшауы соғыста көплеген өріс-сүрісте озғаннан себеп ноғай халық түйдей шашылып ян-яққа яйрап қалған. Шет қиыры көрінмеген ұлы ноғай шөлден аядай бір кесе қалған. Тек оға да бүкінде Кизлярский степи деп айтадылар. Айырым белгілегендей зат бар. Ноғай мырзалардың тіл бірлігі болған заманы Ноғай орданың көшлі күдіретлі уақыты. Ноғай өкіметті түзіп халықтың басын біріктіріп, елін қоршалап, күдіретлі Едіге Мырза өзінің атын сансыз язу естеліклерде қалдырған. Октябрь революциядан соң Едіге Мырзаның аты тарихтан дестаны адабияттан тайдырылған еді. Бүгінде біздің атақлы ата-бабадың аты яңғыдан яшауымызға енді. Бәтір Мырза халқымыздың арасында Едіге Құбығұл деген атлармен белгілі. Тарихта болса оға Едіга, Едіге, Едику деп айтқандар. Едіге Мырзаның заманында Ноғайдың ері Дон Еділ сулардың тамақларында Арал таулардан Астраханға Қырымға дері болған. Айтулы Едіге Мырза яшай тұрып, оның даңқлы мақтауы тек түркмендердің арасында туыл, Европа Азия үкіметлеріне де белгілі болған. Халық оның ерлігіне, егітлігіне бағыслап айтулар, хабарлар, ерлар дестан шығарғандар. Шешен сөзлі, шебер тілі Ноғайдың Едіге деген дестаны елден елге, тілден тілге кең жайылған. Академик Жирмунскийдің айтуымен Едіге дестан Ноғай ордада туып, басқа түрк тілі халықтардың арасында да таралтылған. Бүкінімізде Едіге дестанды татар, қарақалпақ басқа тілдерде баспалап шығарғандар. Атақлы әлем Жирмунский «Сказание об Едиге» деген ілмі құлығында Едіге дестанның қол язбаларына, баспадан шыққан кітапларына үлкен мәне беріп yazған. Едіге дестанның тек Ноғай тілінде болған қол язбаларын, баспаланған кітапларын бір ерге еп, оларды тергеп yazылған мінезлі ілімі ісәліге дейім жоқ. Халқымыздың Иртыштан Дунайға дейін көшіп қонып жүрген заманда бұл дестанның қол язбалары яйрап, шашылып қалған. Пақыр Ноғай түркке көшкенде бір кесе қол язбаларын алып кеткендер. Ноғай халық 1991 жылда Ноғай ордасын Едіге дестанның 600 жылығына бағысланған Саулай союзлық конференция ұйғынлап, үлкен мереке озғарды. Сойыл газета журнал бетлерінде бір қилы, мәнелі серлі мақалалар шықтылар. Әлім Ших Мурзаев Едіге кім болған деген мақалады yazған еді. Yazушы Исак Апаев Құбығұл ол кім, тарих пен ежулесіп деген мақалалармен бірге Едіге дестанды да баспалады. Юмав Каракаев Османовтың Ноғай құмық текстілері деген кітаптан Едігенің дестанын араб әліппеден әліге yazуға аударған. Ленин жолы газетте шығарды. Ол поэмада болған ескі бұрынғы сөздерді де тергеп мақала yazды. Әшим Сикалиев сол үлкен мерекеге бағыслап Ноғайдың 40 бәтірі
деп кітапта Эдге Дестанды да шығарды. Половецкая луна журналы өзінің бірінші номерін Эдге мырзаға бағыслады. Оннан соңында оның бетлерінде біздің ата-бабаларымыздың ақында Фатих Урманчедың Эдге деген очеркі де басылды. Эдге деген Дестанда 14-ші өмірдің ақырында, 15-ші өмірдің басында болған өзгеріслердің ақында хабарланды. Онда Ноғай үкіметті түзген күдіретлі Эдге мырзадың яшауынан алынып айтылған көп затлар бар. Ама Дестандағы Эдге, ол не айтсаң да өнер сөзбен кепіленген батыр. Солта оның яшауында болған бір қилы затлар эпоста шешілмейдір. Эдге мырза яшауында, тұрмысында қайда болғанлы, әлбетте сиырлы. Бұл затты бізді қызықсындырмай болмайды. Араб тарихшы Ибн Арабших Эдгенің заманда яшаған. Оның Эдге мырза ақында бұлай yazғаны бар. Ол қараборан шырайлы, орта бойлы, тығыз бітімілі, жігерлі, бек ақылы, юмарт кісі болған. Оның әруқ күлкісі бек өткір аңламы бар еді. Ол әлімлер мен терең ақылы әдемлермен қатнасқан, ораза тұтқан, намаз қылған, Құранды, уазыларды, ақыл балық әдемлердің сөздерін Алла таламан өзінің арасында елші етіп құланған. Бұрынғы тарихшылар Руи Гонсалес да Клавинходың, Ясафат Барбарадың, Амброджи Кантаринедің yazғанларына көре Эдге мырза алтын ордадағы миллетлерді ислам дінге табынтыраяқ үшін бек шалысқан. Сол вақытта әлі 8-ші өмірден алып мұсылман болған бір кесек түрк рулар болғандар. Тек Эдге мырза маңғыт юртты түзгенде, оның төгөрегінде йылған рулардың бәрісінде мұсылман болмаған. Сонан себебі мырза исламды өкімет дініне етіп, бәрісінде оға табынтырмаға үлкен қарсы екен. Заман озған соң, маңғыт юрт өрленіп, тарихта Ноғай орда деген атпан белгілі болған. Эдгенің бірінші мұрады Тоқтамыс ханды тақтан түсіріп, өзінің жиені Тимур Құтлықты алтын ордадың тағына мінгістеге. Тимур Құтлық Шыңғыз ханның асылынан болмағаннан себеп, оның таққа отырмаға амалы болмаған. Тек өзінің мұрадына Эдге мырза сарай беркеде ете алмаған. Эдге оғай яқ болғандар Тоқтамыс ханнан Самарқандқа кетеділер. Олар онда Тоқтамыс ханман қауаға әзірленгейші 6 ел яшағандар. Тамерланның Тоқтамыс ханман соғысқа шыққанының мәнесі бар. Бір заманда Тамерлан Тоқтамыс ханға алтын ордадың тағына отырмаға демеу еткен. Тек Тоқтамыс хан өзінің яуын Мамайды еңіп, бәлейін шекере Мескуге шапқынлық етіп, өзінің көшін біліп, Тамерланнан қауға етпеге дәмеленеді. Екіншілей, Тамерланға яраған жоқ Тоқтамыс ханның көші қаруының өсіп барғаны, өзінің мажасында тұрған көшілі яуды жоқ етпеге шалысқан. Тоқтамыс ханман Тамерлан бәлейін шекере соғысқан. Сол соғыслардың бірісінің ақында Тоқтамыс хан хат yazған. 1834 жылда князь Абеленский Мескудың тыз қыраллар вәзірлігінің бас архивінде іслей тұрып, алтын ордадың бейе Тоқтамыстың хатын табады. Бұл бек бағалы язу естелікті 14-ші өмірдің соңында Тоқтамыс хан поляк королі Литва мырзасы Ягалойға yazған. Хат ярасық ұйғыр язуымен бұрынғы ескі түрк тілінде yazылған. Ярлық ұйғыр язуымен yazылғаннан себеп, әлімлерге оқымаға бек қиын болған. Тоқтамыс ханның ярлығын белгілі әлімлер Френ, Ковалевский, Казембек, Березин, Банзаров, Радлов тергегендер. Олар бұл хатты ең алдын ұйғыр язудан араб әліпбеге аударғандар, сонан соң орыс тіліне көшіргендер. Yazlık gelip Mamet'e yerden шығып қарайды. Yağlarda yuvanıp ярқын күнге қарайды. Yağlarda yuvanıp ярқын
бар деп ойлайды. Мен олар шешекейді көзіп өспен, тек елесіп аңсыздан ақялықты шешпеспен, тек елесіп аңсыздан ақялықты шешпеспен. Ярлык екі табақ елтіратылған қағытқа yazылған. Бірінші табақтың ең жоғарында оң яқта алтын суман тоқтамыш сөзім деп yazылған. Қағыттың оң бетінде тоқтамыстың ханның өз баспасы мүкір бар. Онда бұлай yazылған. Әл-Салтан, әл-әділ тоқтамыш, турашыл сұлтан тоқтамыш. Бұл сөздердің төгерегінде Бисмиллахи әл-Рахман әл-Рахим деп сөздер бар. Бұл баспадың соңында дүния Аллахтыкы деген сөздер yazылған. Мұндай сөздер ханның шығарған ақшаларына да расадылар. Сонан себеп Абелинскийдің ойыман сол сөздер тоқтамыс ханның негізінде ойы дивизі болмаға да болаяқ. Мұсылманлық ел саныман ярлық Эрежеп айының 8-інде 765 жылда Григориан календарымен 1392-1393 жылларда yazылған. Тоқтамыс ханның ярлығы Ноғайға түрк миллетлерінің ортақ язу естелігі болып қалмайды. Онда Ноғай ордадың башысы Едіге мырзадың аты айтылғанға, бұл хат біздің халқымыздың тарихының бір бетін ашады. Сонымен Ноғай маданиятында айырым орынды тұтады. Өзінің хатында Тоқтамыс хан Ягалойға 1389 жылда Сырдарияның яғасында Тимурман соғысқаны хақында хабарлайды. Мұнда мырзалар Тоқтамыстан ясыртын Едіге кісіді елші етіп Тимурды шақырып ебергенлер деп айтылады. Едіге мырзадың Тоқтамыс ханнан Тамерланға кеткені хақында хабар түрлі әдебият тарих бетлерінде расады. Тоқтамыстан Едігемен бірге Темір Құтлық та кеткен. Оның хақында Абдулгази Баядуринған yazады. Темір Құтлық Тамерланның Мәлек оғлы деген ұлынан атақлы Құтлық Хабардыдың қазанынан Едігедің қарындасынан туған. Сонымен Едіге Темір Құтлықтың нағашақасы болып шығады. Едіге Темір Құтлықты Тоқтамыс ханның юртында үйкон болғы шай асырап, оннан соң Тамерланға алып кеткен. Тарихшылардың айтуына көре Едігедің Тоқтамыс ханнан кетуі Сырдарияда Тамерланмен болған соғыспан байланыс туыл. Неге десең Едіге ол қауғада ерте кеткен. Тоқтамыс ханмен Тамерлан 1391 жылда Құндызша Черемшан суларының яғасында соғысқандар. Әлем Фатых Урманчедың айтуына көре 1395 жылда Тоқтамыс хан амалсыздан алтын ордадан яде оның бас шақары Сарай Беркеден қашқан. Сол заманда бойсынмаған маңғыт юрттың башысы Едіге мырза сүйсе сүймесе де алтын ордадың сыңары иесі болған. Сойыл Едіге Булас сұлтанмен бірге Мескуге yol алып шығадылар, етіп оны құрсайдылар. Едігенің ордада жоқ екенін білген Тоқтамыс ханның ұлы Джелал эд-Дин алтын орданың бос тұрған тағын тартып алып отырады. Бұл таққа Едіге мырза өзінің жиені Темір Құтлықты олтыртпаға үміт еткен еді. Соның үшін ол Мескуді қалдырып, алтын ордаға қайтып, Джелал эд-Динді қуады. Темір Құтлық алтын ордадың тағына олтырады. Тарихшылардың айтуларына көре Темір Құтлық өкімет басшысы болып Едіге мырзамен бірге істегенде, онда тынышлық татымлық болған. Ел түзіліп, көшлі қуаты көтерілген. Әлімлердің айтуларына көре Едіге мырза еңемейік болса да, хайыр көрмейік болса да, қауғады қатынаспаған. Ол көп соғысларда болған, көбісінше еңген. Бөтенде тарихта Литваның князі Витов болған қауғаларға үлкен есетілген. Едіге мырза есейгенде әрбір заттың өз заманы бар екен біліп,
Литваның Витов мырзасыман ярасаяқ болады. Ол Витовқа сауға етіп қызыл яюлар ябылған 3 түйе 27 ат береді, ем бұлай язады. Атақлы мырза, қартлық бізге істі ем бәтірлікті расты. Қалған яшауымызды татымлыққа бағыслаяқ. Соғыста үлгенлердің қанлары ер жұтқан, айыплы ем ашулы сөздерді ел шашқан, қауғадың ялыны жүрөклерді ашудан тазалаған. Витов Едіге мырзадың көшін білгеннен себеп ярасады. Едіге мырзаның заманында Меску патшалықпан маңғыт юрттың арасында елшігі болған. Сол байланыслардың ақында академик Будков бұлай язады. Ұлы Василий Дмитриевич князь 1390 жылда Алтын Ордада болған заманларда яйық суды болғаннан оныман әру танысқан, сол заманнан маңғытылар орыс патшалықпан айқасқандар. Әдемлердің айтуларына көре Едіге мырза ялғыз өзі Алтын Ордада ие болған. Ол ярағанды ем тыңлағанды олтыртқан, ем ярамағанды ұшырып түсірген. Олай болса Алтын Ордадың тағына Едіге мырза неге олтырмағанды деген сұрау тумай болмайды. Бұзаттың мәнесі бар. Алтын Ордадың тағына тек Шыңғыз ханның тудықлары олтырмаға болғанлар. Неге десем, бұттақ олардың асабасы еді. Едіге мырза Шыңғыз ханның тудығы болмаған, соның ішінде таққа олтырылмаған. Олай болса, сау дүнияға белгілі Едіге мырзадың асылы кімлерден екен? Бұл мәселе бұрыннан бері көтеріледі. Ресей патшалықтың асыл кітапларындағы язуларға көре Ноғай мырзалардың асылы игіт Едіге мырзадан басанады. Едігедің даңқы мақтауы елден елге яйылған. Ол яшай тұрып, халық оның егітлігіне айтулар, хабарлар, ерлар дестан бағыслап шығарған. Едіге дестанның бәлейінше варианты бар. Бір түліне Едігедің анасы сұлу қыз, екіншісі албаслы, үшіншісі қу қыз. Едігедің атасы бірде Құтлықая, басқа ерде Баба Түклес яды Аңшыбай деп хабарланады. Перс араб тарихшылар Едіге ақ мыңғат деп айтадылар, оның ақ сүйек екенін білдіріп. Асыл кітапларда Еділ мырзадың асылы Әбубекір Омрадан басанады. Ол кісі Мұхамбет Пайғамбардан алып 300 ел өткен соң яшаған. Әбубекір Омра сұлтанлардың сұлтаны, мырзалардың мырзасы болғаны ақында тарих бетлерінде язылған. Оның тудықлары Дамасты, Египет, Грецияда, Меккеде, басқа ерлерде сұлтан хали болғандар. Әбубекірден 15 арқадан соң Баба Түклес, оның екі ұлы Аббас пен Абдурахман Кабедің янына көмілгендер дейділер. Олар Арал судың, Еділ судың арасындағы ерлерді билеп яшағандар. Әбубекірден 20 арқадан соң туған Құтлықая Құмкентте алып, онда патша болған. Оның ұлы Едіге мырза Жәнібектің юртын алып, өзі оның тағына отырған. Өмірлер озған, бүкінде Едігедің асыл шешілмеген сыр болады. Әлгіде не зат дұрыс екенін, не зат ойланып шығарылғанын білмеге бек қиын. Бұл ерде бір затты мұтпаға керекті ол. Ол біздің ата-бабаларымыздың, қыпшақлардың бәлейінше өмірлер бойы Нилман тағар байланыста қатнасқанларын. Бұзаттың ақында Әмин Әл-Холи бұлай язады. Қыпшақ дәулет пен Нил арасында түрлі яқтан байланыслар болған. Бір мәмлүк сұлтан бұлай айтқан: біз татарлармен бір руларданыз, бір-бірімізді мұтпаймыз. Қыпшақлар Мысыр әскерде жоғар басшылық орынларды тұтқанлар. Әбір нешеулері өкіметтің ісін жүргізген асыларды түзігенлер, олардың әрбірісі арқасынан ауысып, бәлейінше 100 елларды жоғар орында тұтқанлар. 200 жылдың ішінде Сарай мен Каирдың арасында 50-ге жуық елшілік қатынасулар болған. Сонан себеп Сейіртул, Едіге мырзадың ата-бабалары Египеттен шыққаны. Белкі олар ертеден Нилға кеткен қыпшақлардан болар. Екінші, бізге есетпе керек. Тарихта патшалар асылының Құдайға юқ болып yazылғанына. Еске алайыңыз, орыс тарихта патшаларына помазанник Божий дейділер. Соға ұсас болып, мұсылман сұлтандар, мырзалар өздерінің асылын Құдайға юқлатып, яздырмаға да болаяқлар. 30-шы жылларда Судайверс
салынай атырган заманда Абдурахман Төкүлө баба Шашлы Валидин кабыры сууга жок болуп кетпесин деп, картлар кешелер мен ясыртын онун сүйөгүн башка жерге акетип көмгенер деп алим Викторин жазады. Эдигедин асылында онун кабыры Кабедин касында деп айтылады. Бурун заманда адам өлсө оны бир жерге көмүп, эм сүйөктү жини кыйнамасын деп башка жерлерде де ога кабыр эткендер. Сонун үчүн баба Төкүлүдүн бәлейинче кабыры да болмага болояк. Мында башка зат да бар. Патшалары асылынын кабары көбүсүнчө эртеңгиге сай кетеді. Эдге мырзанын асылын шешер үшін оның яшауын өкім еткен заманын терен етіп тергемeye керек болады. Оны тергер үшін араб, перс, түрк эм басқа тилерді. Эм сонымен бірге тарихты ийги билген алимдер керек. Ноғайдың тарихының сырларын теренинен шешердей оку билими тебентели болған суклангандай ясаркадын эсегине үміт бар. Бәлі юлдашлар, сөйлесіз тыңладыңыз. Bizim белгілі әліміміз Аминат Курмансейитованың Эдге мырза тарих бетлерінде деген мақаласын. Кім айтады тау басылана өрденді, тау басылана өрдендеп кім айтады. Айтатаған инсанлар ақиқатты кертілекті бұтады. Айлансақ та алдансақ та нетсек те, бұ айтылған тыңлагерді сөзлерге Таудан ымтылады өрлерге, ымтылады даңылдан тау өрлерге. Кішкей таста ұлы деген тауларда түз қозғалса түзбен бірге қозғалар. Түз бұзылса түзде тұрған бауларда хан келбетлі ұлы тауда бұзылар. Алдансақ та айлансақ та нетсек те, сөзлерге таудаңылдан ынтылады өрлерге, ынтылады даңылдан тау өрлерге. Айлансақ та алдансақ та нетсек те, бұ айтылған тыңлагерді сөзлерге таудаңылдан ынтылады өрлерге, ынтылады даңылдан тау өрлерге. Бәлі юлдашлар, сонымен bizim бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.